1-ші шілде домбыра күні. Осыған орай Шаймардан Сариф атындағы көркем сурет және қолданбалы сәндік өнер музейінде «Бабаның көзі, дананың сөзі домбыра» атты республикалық симпозиум өтеді. Көрмеге еліміздің түкпір-түкпірінен 15 қылқалам шебер қатыспақ. Суретшілер қасиетті домбыра аспабын дәріптейтін туындыларын бейнелеп, өз қиялдарынан туған картиналарды халық назарына ұсынады. Айта кетейік, домбыра тақырыбындағы симпозиум өңірде алғаш рет ұйымдастырылуда. Бұл тақырыпта енді шығармалар көп деп айта алмаймын. Мына ерекше осы тақырыпта өткізіп отқан тамаша деп ойлаймын. Себебі суретшілер жалпы әр түрлі жанрда жұмыс істесе де мына домбыраға көп келе бермеген. Сондықтан жақсы бір үміттеміз жақсы туындылар шығуына. Менде екі картина бастадым. Біреуі мына енді образын айтқан кезде біреуі более золотистый, неде түсте, екіншісі более холодный деп та. Оның ішінде адам бейнелері бар. Бірақ кейбіреуісінде домбыраның өзінің слабасы келген, екіншісінде домбырасыз деп жан жағына ұшып жүрген қарлығаштардың бейнесі бар.